Көксу ауданында тұрғын үй кезегі 7,2%-ға төмендеді. Әкімдік тарапынан атқарылып жатқан кешенді жұмыстар негізінде 60 пәтерлі несиелік үй қолданысқа берілгені мәлім. 2025 жылы ауданда тағы да 60 пәтерлі қосу үй салу жоспарланған. Мұның сортында кезекті азайту мақсатында 50 дайын үй сатып алуға қаражат қарастырылған. Оның 17-сі республика күнінде берілді. Тағы 33 отбасын жыл соңына дейін өз шаңырақтарына қоныстандыру жоспарда. Бұл туралы аудан тұрғындармен кездесуде облыс әкімі Бейбіт Исабаев айтты. Жұмыс сапары барысын Жарқын Нұрланұлы баяндады. Жетісу облысының әкімі Көксу ауданындағы сапарын Қаратал ауданындағы орта мектептен бастады. Бұл білім ошағы жаңа оқу жылы қолданысқа берілген 120 орындық ғимарат кең әрі жарық. Сапалы білім алуға барлық жағдай жасалыпты. Білім ұясы қаладағы мектептерден еш кем емес. Физика, химия, биология кабинеттері соңғы үлгідегі құралдармен жабдықталған. Қазір 97 бала білім алады. 25 сәби шағын орталықта тәрбиеленіп жатыр. Сонымен қатар спорт залы мен стадионы да көңіл қуантады. Қанша халық тұрады бұнда? 515 халық. Бұдан кейін Бейбіт Исабаев Көксу ауданының халқымен жүздесті. Биыл өңірде ауыл шаруашылығы дақылдары 31-де 4 мың гектарға себілді. Қазіргі уақытта астық жинау жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Жалпы тауарларды өндіруге үлес қосып, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етіп отырған ірі кәсіпорындардың бірі Көксу қант зауыты. Жылдық қуаттылығы 250 мың тонна. Оның қуаттылығын арттыру үшін 2025-2026 жылдары 29 миллиард теңге инвестиция тартылады. Кеңейтудің нәтижесінде зауыттың жылдық қуаты 500 мың тоннаға дейін жетпек. Бір ғана Көксу ауданының өзінде 105 мыңнан астам қант қызылшасы жиналатын болады. Жалпы облыстағы екі зауыт биыл 100 мың тонна ақ қант өндіреді. Оның ішінде 73 мың тоннасы қант қызылшасы бұрын соңды соңғы білмеймін 10-15-20 жылда мұндай болмаған көрсеткіш. Жыл басынан бері Көксу ауданында төрт түлік мал саны артып, ет пен сүт өндірісі өсті. Бейбіт Исабаев өнеркәсіп саласына да тоқталды. 9 айда өнеркәсіп өндірісінің көлемі 27,7 миллиард теңге болды. Сонымен қатар жыл басынан ауданға 12,8 миллиард теңге инвестиция тартылды. Оның жартысына жуығы бюджеттен тыс көздерге тиесілі. 45 адамды жұмыспен қамтуға арналған 4 жоба жоспарланып, оның екеуі іске асырылды. Ауданда ауызсу мәселесі де толық шешілген. Барлық 34 елді мекен орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз етілген. Дегенмен құбырлардың тозуына байланысты Тамшыбай ауылында және Көксу бекетінде сумен жабдықтау жүйесін қайта жаңғырту және салу бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Келесі жылы құжатымыз дайын болғаннан кейін республикалық бюджетке өтінім береміз. Аудан бойынша 34 елді мекеннің 26-сы газдандыруға жатады. Қазіргі күні 13 елді мекенге көгілдір отын тартылды. Жыл соңына дейін кезең-кезеңімен тағы 12 елді мекен газға қосылатын болады. Биыл автомобиль жолдарын күрделі, орташа жөндеу жұмыстарына және күтіп ұстауға 2 миллиардқа жуық теңге бөлінді. Әлеуметтік мәселелер де назардан тыс қалмайды. Блокты модульді технологиямен 2 елді мекенде медициналық пункт қараша айының соңына дейін ашылады. Жалпы 23-24 жылдары Көксу ауданының инфрақұрылымдық әлеуметтік нысандарын салуға, қайта жаңғыртуға және жобалау жұмыстарына облыстық бюджеттен 19,5 миллиард теңге бөлінген. 500 миллиард облыстық бюджеттің 20 миллиарды осы әлеуметтік нысандарға, инфрақұрылымдық нысандарға бір ауданға бөлініп отса, бұл сіздерге жасалып жатқан облыс тарапынан үлкен жәрдем көмек деп білемін. Былтыр облыс әкімі Көксу ауданының халқымен кездесуінде тұрғындар бірқатар мәселелер көтерген. Бірі Балықбай ауылындағы Медеубай Құрманов атындағы нөмірі 2 орта мектебінің спорт алаңын қалпына келтіру. Ол толық жасалды. Ақша тоған ауылын газдандыру жайы да айтылған еді. Ол жыл аяғында толық орындалады. Қалған мәселелер бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Биылғы жиын да еркін форматта өтті. Тұрғындар сауалдарын нақты әрі ашық қойды. Облыс әкімі барлығын мұқият тыңдап, тұшымды жауабын берді. Соның бірі Көксу бекетінде мәдениет үйінің жоқтығы айтылды. Мұқаншы ауылдық округіндегі Көксу үлкен кент, барлықтарыңыз білесіздер. Көп ұлттық ұлт өмір сүретін үлкен ауыл. Сол ауылымызда іс-шара өтетін, мәдени іс-шаралар өткізетін ешқандай мәдени ошақ жоқ. Сондықтан көпшіліктің тілеуін сізге жеткізсем деймін. БМП-мен бола ма, капитальный бола ма, дайын жобалар бар ма екен? Жақсы, келесі жылға көмектесеміз. Сонымен қатар Мұсабек ауылдық әкімдігінің ғимараты тозғандығы айтылып, жаңасын салып беруді өтініп келген азаматтар да болды. Облыс әкімі көмектесетіндігін жеткізді. Жиын барысында Балықбай ауылының кейбір көшелерін жарықтандыру мәселесі де көтерілді. Біздің Балықбай ауылында 13 мың халық тұрады.
su osu bakıyağında 40 şaktı köşede jarışan şanları ormandılan. Al 28 köşesinde jarışan ormandılan. Sizden sorağım osu 28 katan köşede jarışan ormandılan. Özünüz ıspal etseniz. Dürüst saltanat, ben sizden kelsem. Jolun jasabatırmız, gazın jasabatırmız. Keşke köşede jarık bolu керек. Şamamız gelgençe, akşamımızın, karajalımızın jetkenişe, balık bir ağılın biz jarığına көмектесуimiz керек келеш. Жалғыз сіздер демес, бірнеше аудан орталықтарына біз солай деп шешім қабылдадық. Бұл күні Бейбіт Исабаев аудан тұрғындарының бірқатарын жеке қабылдады. Олардың басым көпшілігі мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспана алу мәселесімен келгендер. Сонымен қатар көп пәтерлі үйдің шатырын жаңартуға көмек сұрағандар да бар. Облыс басшысы барлығын мұқият тыңдап, жауапты сала мамандарына заң шеңберінде көмек көрсетуді тапсырды. Жарқын Нұрланұлы, Жасын Шымкенже, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы.